Елімізде коронавирус өсімі 35%-ға төменде. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстанның денсаулық сақтау министрі Алексей Цой айтты. Бүгінде әлем бойынша COVID-19 бен науқастану және одан өлім жетімге қатысты ахуал әлде құбылмалы болып тұр. Десек те, соңғы екі аптада еліміздің 5 өңірі қызыл аймақтан сарыға өтті. Олар Шығыс Қазақстан, Қызылорда, Батыс Қазақстан, Жамбыл және Солтүстік Қазақстан облыстары. На сегодняшний день. Бүгінде бірінші компонентпен 7 миллионнан астам адам екпе алды. Бұл екпемен қамтылуы тиіс халықтың 71,5%-ын құрайды. Екінші компонент 5 миллион 900 мыңнан астам адамға салынып, қамту көрсеткіші 60%-ға жуықтады. Өңірлер вакцинаның жеткілікті көлеммен қамтамасыз етілген. Вакцина жеткізу кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Бұл ретте Батыс Қазақстан мен Маңғыстау әкімдеріне премьер-министр Асқар Мамин вакцинамен қамтуды күшейтуді тапсырды. Сонымен қатар білім мекемелерінде санитария тәртібінің сақталуын ерекше бақылауда ұстау керектігін айтты. Қазіргі басты міндетіміз қызыл аймақтағы өңірлерде вирус жұқтыру деңгейін орнықты төмендеуіне қол жеткізу. Бұл үшін эпидемиологиялық жағдайды ұдайы бақылауда ұстау қажет, әсіресе Алматы, Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларында, Қарағанды, Павлодар, Ақмола облыстарында. Жаңа оқу жылын басталғанын ескерсек, білім беру ұйымдарының санитарлық нормаларын сақталуын ерекше бақылауды ұстаңыздар.